Сәлем алейкум, қиметлі телесейіршілер. Бұ афта программамыз сізнен бәрәбер. Сізлерге мәлім олғаны кібі, бұ афта девамында олып кечкен чоқ мұйым, мераклы, веда доғырысы тарихи адисе вақиялар бізім программамызда. Сізлерге мәлім олғаны кібі, бүгін Украина Джумхуриетінің 5-ші президенті Петр Порошенко инаугурациядан кечті. Бұ мұнасыбетлен Киевте парламентте махсус сессия өткерілді. Бұтын депутатлар ве бұ сессия дәвет етілген инсанлар президентіне қайырламақтен бәрәбер бұтын тәдбірлерге бүйік азырлықлар көрділдер. Бұ азырлықлар чәрчевесінде Киевтің меркезі мейданында бүйік тәдбірлер. Бұ тәдбірлерде 20-ден зияде мемлекетінің, жұмхуриетінің, үлкенің бүйік елчілері, халқара тешкілатларының векілері ве темсілжілерінен берәлер девлет ел басшылары да іштірак етелер. Бұ тәдбірде Қырым татар халқының темсілжісі оларақ бізім лидеріміз Мұстафа Абдуджемил Қырмоғлы. Бұнен берәбер Русияның темсілжісі бүйік елчісі айрыжа қайд етілді. Ләкін шында білдірместейім. Ең есасы Петр Порошенко соңғы вақытлері өткерілген тәдбірлерде Қырым ве Қырым татар халқының бағлы мәселелерінің не дәрежеде диққат мәркезіне тұтажағыны ве не дәрежеде насыл чезілежегіні ең юксек севиелерді айтты ве енді оларыны омырге кечірмесі қалды. Сізлерге мәлім олғаны кібі бұ афтаның ічерсінде да бір тарихи вақия юз берді. Бізім милли лидерімізге чоқ нұфуслы Полонияда, Варшавада солидарныс мұкафаты тағдым етілді. Бұ тәдбірде бүйік елчілер, халқара тешкілатларының ел басшылары, бұнен бәрәбер Лех Валенса, Полонияның бірінші президенті, бұнен бәрәбер Бронислав Комаровский, шындықы президенті, бізім лидерімізіні тағдырледілер. Іште бұ ақта бізім левқамыз, біз бұ ақта айтар екеніміз шуны айырыша қайд етмейстейміз. Әлбетте, чоқ юксек севиеде кечкен бұ тәдбірде Мұстафа Джемиловның чықышы да еркезіні чоқ ейжанландырды. Чүнкі ілкі сефер бөлі мұкафатыны алмақ, бөлі тәдбірде іштірак етмек ве бөлі севиеде ана тілімізді қонышмақ әлбетте еркезіні бұйық ейжан ішінде далдырды. Әп сияси адамлара біз сонсыз минаддарыз. Бұ ішғали танымайан, бұны қынаян, Қырымда кечірілген сақты референдумы танымайан ве Украина дәулетінің бүтінлігі тараптары олан, оны дестеклеген ве бұны бүтінлігіні ене сағламақ үшін әрекетлер япан, әп дәулетлері ве сияси адамлара біз сонсыз минеддарыз. Айрыжа, Украина дәулеті өз бағымсылығыны илан еттіктен сонра, яны 20 ел 3 yıl içerisinde daima bizlerle beraber olan, bizim ülkemiz demokratik yoluna gitmesi için, bizim ülkemiz de Avrupa serbest memleketlerinin bir ailesinin bir üyesi olması için daima destek ve yardım veren Polonya Cumhuriyeti'ne biz ayrıca minnettarız. Allah sizlerden razı olsun. Ümit ederiz ki hep demokratik kuvvetlerin Бәрәберлігінен, оларың дестегінен, біз ене де өз топырақларымызды ішғалден күртарырыз, біз ене де сербест олырыз. Чоқ тешекір өдерім, сау алыңыз. Бұ нұфыслы көрішуден сон, әлбетті Қырым татар халқының лидері Мұстафа Джемилов, Америка Қошма Штатларының президенті Барак Обама, бе башқа мемлекетлерінің бүйік елчілерінен, халқара тешкілатларының темсілжілері, ел басшылары, ве бұнен бәрәбер башқа өкілерінің президентлерінен де көрішті. Іште бұ көрішулерінің нәтижелері. Бұ көрішулерді оған ве өткерілген мұзакелер аққында біз ілердегі яйымларымызда сізлеріні таныш етерік. Қиметлі телесейіршілер, біздің программамыз девам етеді. Сіздерге мәлім олғаны кебі Қырым Юқары Шурасы, әлбетте біздер 1987-88-89 сенелері ватанға авдет олып баштаған сон, Әлбетте Қырым татар халқының тағдыры, қанун, қанунсыз кібі мәселелер әр уақыт күн тәртібінде келді. Ләкін күн тәртібінде бұл мәселелер олар екен оларының чезілуі. Не дәрежеде ве насыл
Олғанны, әлбетте, бұ 22-23 жыл девамында біз бек диққатнен тақып еттік, көрдік. Ве көрмекнен бәрәбір оның ішершінде бұлындық. Сізлерге мәлім олғаны кіпі Украина юқары радасы. Бұлнан әвел Советлер бірлігі, яғни Советлер мемлекеті де қырмық татар халқының реабилитациясынен бағылы қанунларыны қабыл етілген еді. Бұнен бәрбір сізлерге мәлім олғаны кіпі Михаил Горбачев дәуірінде декларация о признании актов депортации крымстатарского народа деген махсус боле бір весеққа шыққан еді. Іште боларының чалшуы насыл не дәрежеде олды, біздер оны пек яқшы білеміз. Чүнкі әрбір қырым татар қорындасы оны өз бойнына, бойнында исетті. Өз ғайретінен, өзінің күшінен, құветінен дұйды. Чадырларда, дұйды әулерінің құрғанда, дұйды ве чалшты колхозларға кіргенде, яда кірмегенде, ішсіз ве ішсіз олмағанда, үммен әрбір инсан өз тағдырыны өзі жезді. Лекен бұ күнлері қырым дәулет кенеші, государственный совет дейміз. Яңа кенеш, кенеде бұ қанунға қайтмақ мәселесіні мұзакер етті. Бұ қанунға қайту мәселелері неден ібарет олды? Ве кімлер бұ қанунны лейхасыны ал-азырда парламентте тағдым еті? Іште бұ йыллар ішерсінде бұ мәселелерінен чоқ инже оғырашқан. Ең профессионал сәвиеде базы бір шелеріні инжелеген инсан. Белі әділеджі Нариман аға Абдурешитов бүгін студиямызда. Нариман аға, қош келдіңіз. Селам алейкум. Нариман аға, сіздерге мәлім олғаны кіпі, бұ мәселелеріні ашықлар екен, ләкін бұ қанунны, лейқаларыны өзі де азырлаған еді. Чүнкі Қырым Юқары Радасында ең қанунчылықнен бағылы депутат олмақнен бәрәбір бұ комиссияның да елбашысы олайды. Нариман аға, бұ қанун сізің қолыңыздан кешкен еді. Бұ шындығы қанунмен о дәуірде сіз іштеген қанунның арасында бұйық ферғы бар ма? Е, ферғы бая бар. Несін дегенде, бұ қанунда конкретик бір 2-3 мәселе чезілген. Чезілемек үшін тұрышқанлар. Мәселе, насыл мәселе бар? Мұна, бая шейлер біздің қанундарда балабан проблемыны шейлер, мұна, ең кезілмеген шейлер, нечін кесмейді, топонимика деген шей бар еді, ана келіп-келіп біздің Қырым парламентінде кесмейді, нечін дегенде топонимика Украина Юқары Шурасы тек кезмеге конституция бойы ақы бар деп, шындай етіп қайтарылайды. О, біздің қанун 20 жылдан зияде анда ятқан болса, яңышмам нешін дегенде, епсі білем, яңында, яқында қабыл етілді Украина Юқары Шурасында, енді чалыша жақын, чалышмай жақын, біреу білмей. Шын үшін, мұна бұ, шымды, әр бір адамын чаресі бар, бұ қанынны біздің Юқары Шураны Государственный Советін сайтында бар. Епсі бақып чықмаға чаресі бар. Лекен, кереклі шей, бір дәне мәселе чезілем, екі дәне мәселе чезілем, кереклі шей, о мәселелерін чезмеге бұл қанынны күші еті. Нешін дегенде, мұнда бір дәне епсіміз көреміз. Мұна біздің, егер фонтаны дейкім, қайырден кешсен, 20-30-50 әвілер тұра, коробкалары бар, тамлары ең, пенгерелері ең. Аншынды бұл қанын бойынша, анышу недостройлар бітежек, чезілежек. Шын үшін, бұл әбет кереклі шей, мен шымды... Бітежек демек оларға мақсус серме айырлажақ бұл қанын бойынша, бұл құрылғылар бітмесі үшін ярдым етілежек. О адамлар, о алған парасы етер, еш болмаса, мұнашу тамларын япып, пенжерелерін қойып, кіріп ұжы яшама башламаға етежек. Лекен, мұна, біздің 5-10 қаны ішінде бүтін... Шенің және мемкен ең, әбет. Шын үшін, мен бірдәні ерін айтайым, неші дегенде, әр вақыт келіп-келіп, мұна тікілейдік. Мұна, 4-ші статья, язылғанда айтайым, 8-й пункт, первоочередное право на получение материальной помощи на завершение строительства индивидуального жилого дома предоставляется инвалидам Великой Отечественной войны, участникам боевых действий, малообеспеченным семьям, имеющим в составе инвалида первой и второй группы, и принадлежность к указанной категории подтверждается путем предоставления заявителям соответствующих документов. Нашим пунктом мен алып ташлар едім. Алып ташлар едім, несін дегенде, мұна бұ
ну, раз Русь айтканды, и в законах Украины, и в законах Российской Федерации, в их системе законодательства, есть жилищные законы, в соответствии с которыми эти лица стоят везде в очередях, неочередных, первоочередных. То есть это та категория граждан, которая уже получила. Или стоит в очереди. И сейчас, если они... Отдельно их прописывать и обед. Да, потому что тогда получится, если они получат здесь, их исключат из очереди там. То есть вот этот момент незавершенный. Ну, я не буду, так как не все специалисты, не буду рассказывать о нюансах, о своих замечаниях, недостатках и предложениях, но зная о том, что в понедельник здесь... В этой студии, за этим столом, будет присутствовать, насколько я знаю, один из авторов этого законопроекта, председатель постоянной комиссии по межнациональным отношениям Эдип Гафаров. Я свои предложения передаю вам, чтобы вы передали ему лично. Иншалла. Что Нариман ага бу мевзуны девам еттірер екенек, мына мен айтып кештім, бу яқынларда Крым парламентінде олып кешкен мұнашеверлерді, біздің арқардашларымыз тарафындан, яғни депутатлар бұл мәселені музакере еттілер. Ишті күн төртінде бұл қанунның бағылы бірінші оқуыда бұл қанунын қабыл еттілер. Демек, екінші оқуыда, яғни бұл парламентте олажақ, өткерлежек Қырым парламентте. Біздің азырлаған кішкене бір левқамыз бар, келің оң бақайық. Yes. Бұл сессияның әсас мевзусы келе атқан сайлавлар олды. Девлет Шура депутатлары Қырымда сайлав жерияныны белгілеген әгі қанунны қабыл еттілер. Әнді фарқ ұшында ке, шеер елбасшылары доғыру сайлавлардың сечілмейджеклер. Депутатларының сайсы есе аман-аман әкіге әксілежек. Меселі, шеер округларына айыт депутатлар олмайжақлар. Статью 16 данного проекта закона границы муниципальных образований установлены пределы границ действующих на день принятия Республики Крым в состав Российской Федерации. Ликвидированы так называемые муниципальные матрешки путем создания городских округов, а также муниципальных районов, включающих в себя городские и сельские поселения. Қырым сәкінлері әнді тек шура депутатларыны сайлайжақлар. Шеер елбасшыларыны есе шеер шура депутатлары тайынлайжек. Кой ғалабаларыны кой шура векілері. Бұнне берабер депутатлар пропорционал система бойынша гізлі жедвелерден сайланалажақлар. Койлерді район девлет идаре депутатлары анжақ мажоритар система бойынша сечілейжеклер. Бүгінкі топлашуда сүргін етерген халқлардың темсіл етілмесіне гарантиялар аққында да сөз үрсетілді. Бір сыра шартларыны тәкліп еткен Лейханы бірінші оқуыда қабыл еттілер. Данный закон направлен на социальную защиту граждан из числа крымских татар, армян, болгар, греков, немцев и членов их семей, а также их детей, родившихся после выселения в 1941-1944 годах в внесудебном порядке по национальному признаку из автономной Крымской Советской Социалистической Республики в местах лишения свободы, ссылки, высылки на спецпоселение и вернувшихся на постоянное проживание в Республику Крым. Бұндан ғайры депутатлар бұрынжы оқуыда сақат ве іштимайы қорыға мұқтаж инсанлар үчін іш ерлерінің белгіленмесі аққында қанун лихасыны қабыл еттілер. Оңа бинайын, 100 ішчеден зияды іш еріні ашқан тешкілатта, қадимлерінің 2% имканлары сыңырлы инсанлар олмақ керекілер. Топлашуының соңында депутатлар қачақларының ішлерінен оғырашажақ комитетіні тешкілетмеге қарар алдылар. Спикердің сөзіне көре, шындыки вақытта Украинаның Дженуби Шарқи вилайетлерінден бұйық сайда инсанлар Қырымға келем. Комиссияның елбасшысы депутат Ирина Клюева олды. Іште, сіз көрес, бұ халқымызын арасында чоқ мешур тұрнақлар ішінде айтам Лентум Бизазиев депутатын бөлі бір теклифі. Іште, сіз малым олғаны кібі Лентур Романович әр вақыт өзің тешебусінден бұндайын илері үрген инсанлар, ләкін оның япқан ішілері әр вақыт не үшіндір кечке қала, яда өмімен бошына чыға. Іште, бұ қанун сізінің фікіріңізге. Не дәрежеде біздің халқымыздың менфаатын Кереклеши, балабан ярдым кетіреже халқымызға. Ебет, шымды, шо... Егер дәулетте пара олса. Шымды, оны еріне кім болса болсын, Безазиев мы, Гафаров мы, шымды ситуацион, как раз вақыт келді, бұл қанын кетер. Бірдәне, Асилет Лентур Романовичке деп айтайым, мұна тек әрбір документлерде, мұна... Пояснительная записка, да, язылған на основании выступления президента Российской Федерации, на основании этого закона, на основании договора,
когда идет перечень, везде начинается в алфавитном порядке. Армяне, болгары, греки. Однако пояснительные записки, указав правильно, как в алфавитном порядке, авторы, значит, этого закона, который уже прошел в первом чтении, начали писать «крымские татары», а потом «армяне». То есть есть такие депутаты, и мы их знаем даже поименно в Государственном Совете, которые только из-за того, что неалфавитный порядок расположения, могут просто не проголосовать. Mm-hmm. И во втором чтении может не пройти. Но это мое предположение. Оно, конечно же, пройдет. Ситуация такая, что должна пройти, чтобы сейчас показать нашим крымским татарам, нашему народу и остальным, что вот, наконец-то, Государственный совет заработал. Оказывается, первые реальные шаги идет выделение денежных средств, решаются насущные, самые требуемые решения, необходимые проблемы. То есть вопросы будут решаться, только поддержите нас, потому что 14 сентября приближаются выборы. Наримана, бу сайлауларга кешимизден эле айтмас дейм. Я бу сермия пара, бу канун боюнча кайсы бюджеттен айырылачак? Шымды Россияда бир дане кырым субъекти жок. 22 дане республика бар. Калган субъектлери округ, область, край дегенде 87 дане субъекти бар. Шунун үчүн анау бир закон о реабилитации жертв политических репрессий де, эгер 91-де пара Российская Федерация федерационный бюджеттен берилген айрылган болсо, 2004-жы сенесинден берилген. Мына айтылды, эр бир субъектке айтты. Что хотите, то и решайте. Өзіңіз, но из вашего бюджета. Местного бюджета. Пожалуйста. Угу. Хотите, даже бар. Хотите топонимикой заниматься, переименовывать. Ваше право, но из вашего бюджета. Демек, Крым бюджетіне, бұл мәселен чезебілі. Егер Крым бюджетіне пара олса, олмаса, әлбетті бюджетте пара йоқ. Мүмкін біз сізге бұл мәселен чезіп оламаймыз. Сіздің фікіріңізге, Нариманыға, бұл япылған шейлер, бұл тәдбірлер, көрілежек тәдбірлер, бұл сіз айтқаныңыз кебі сайлауларымен бағлы ма? Ол сайлаулар келісіп қалды. Напрямую сайлауларман дегенде, не тілмей, нечін дегенде, яқында президент айтты, яқында госсоветін... На переходной период. На переходной период. Делайте первые шаги, покажите, что вы не пустословы, покажите, что вы реально начали делать что-то для крымчан, в том числе и для крымских татар. Что начин, мына бу переходный период как раз, шымды... Костермек керек те, бір япқан ішін костермек керек, костеріп башыладылар. Иншалла, қиметлі телесегершілер, біз Нариманаға студиямызға келген үшін, базы бөшілерін изатланған үшін тешекірілі білдіреміз. Лекін шын айтмас дейм. Біздер илерді де бұл қанун насыл қабыл етлейжек? Бұл қанун насыл чалшажак? Бұл қанун мүджібі кім ве не дережеді насыл файдалана білежек? Біз бұны біздің программаларымызда айдынлатып барармыз. Кыметті телесеерждер, біздің программамыз девам ете. Бір афта ичерсінде, әлбетте, біздің ватандашларымыз арасында реабилитацияның бағылы весикалар, яғни справка о реабилитации, деген меселелер күн тәртібінде тұрды. Біздің заман информацион программамыз девамында, афта ичерсінде, біз бір қач кере бұл тедбір аққында ве бұл тедбірінен бағылы мақсус левқалар азырладық. Чоқ керген бір вазиет. Кімлерге, не үшін, бұл везіқаларыны алмақ үшін, бұл везіқаларын топламақ үшін, аризаларыны язмақ үшін, қайда ве не үшін. Іште бұл меселерінің ашықламақ үшін, әлбетті біз чоқ әрекетлер яптық. Бүгін біз студиямызға мақсус бұл меселерінің оғырашқан инсанны, Богданович Виктор Иванович. Бұл архив информацион мәліматлар бойынша ішкі ішлер идаресінің бөлік елбасшысы. У нас в программе присутствует гость нашей программы Виктор Иванович Богданович, начальник отдела архива и информации о реабилитации Министерства внутренних дел Республики Крым. Вот в течение всей этой недели вы уже, наверное, непосредственно знаете, как тяжело было работать, и очень много, большой наплыв людей, которые обращаются с заявлениями. И вообще, что нужно делать для того, чтобы получить эту справку? Да, за эту неделю очень много людей обратилось по вопросу получения справки о реабилитации.
Что нужно делать? Ну, прежде всего, это обратиться в те места, где мы ведем прием. Это на сегодняшний день два места. Это на Богдана Хмельницкого, 4, Министерство внутренних дел по Республике Крым, и по улице Пушкина, 20. Это приемная Республиканского комитета по межнациональным отношениям. Угу. Виктор Иванович, вот как бы вы уже в теме настолько, сколько... Вот в течение недели вы увидели очень большой поток людей, которые как бы изъявили, мало изъявили желание, хотят быстрее успеть оформить. Но у нас есть маленький сюжет, давайте посмотрим, а потом вы прокомментируете, что за это время изменилось и какие особенности еще появились. Хорошо. Вы стояли, вы за кем? Ну-ка что, за кем? Вы за кем? Не дергайся. Да не, не наглей, тебе говорят. С утра около здания Министерства внутренних дел собираются крымские татары. Именно здесь принимают заявление на выдачу справки о реабилитации. Чтобы сдать документы, приходится стоять несколько дней. Стоим в очереди. Третий день. Не знаем, что к чему. Что к чему. Стоим и стоять будем. А что будет, мы ничего не знаем. Ну, сказали, что нужны справки собрать, принести сюда. Вроде бы дополнение к пенсии. Вроде бы. Аж давление поднимается. Это что за безобразие такое? Неужели по-другому организовать нельзя? Номера бы хоть кто-то дали бы. Для того, чтобы получить справку о реабилитации граждан, которых насильственно выселили с территории Крыма и родившихся в спецпоселениях до 28 апреля 1956 года, необходимо написать заявление в Министерство внутренних дел и сдать его с копиями метрики, паспорта и архивной справки. В Министерство внутренних дел Крыма уверяют, заявления будут принимать постоянно по мере их поступления. В ближайшее время откроются еще несколько пунктов. В связи со вступлением в законную силу указа президента Российской Федерации о реабилитации депортированных народов, Министерство внутренних дел по Республике Крым осуществляется прием граждан, прием документов на подтверждение данного статуса. Для удобства граждан принято решение о выделении отдельного помещения, где уже сейчас заканчивается ремонт. Данное помещение находится на улице Училищной в Симферополе. Справку обещают выдать через 3 месяца после обращения. Некоторые не знают, что с ней дальше делать. Другие же уверены, что государство будет платить им компенсацию. Обещают деньги какие-то. Сказали, что будут как бы депортированным народом, будут помощь какую-то давать. Прошу выдать справку о реабилитации. Что с этой справкой дальше делать, нам не объясняли. После получения справки о реабилитации необходимо обратиться в местный исполком с заявлением о возврате имущества, возмещении его стоимости или выплате денежной компенсации. Решение о возврате имущества принимают местные советы на основании заключений комиссии по восстановлению прав реабилитированных. Вот в этом сюжете обозначены все болевые моменты того, что сегодня происходит в этих очередях. Значит, на сегодняшний день что нами сделано? Сделано. Мы ведем сейчас предварительную запись людей, то есть люди записываются на прием, им говорят, когда прийти, во сколько прийти, и человек уже знает, он не стоит в очереди, а уже знает конкретно, когда ему приходить, и к какому дню, и с какими документами. Также им разъясняется перечень документов, который необходим, прежде всего это паспорт, свидетельство о рождении и свидетельство о браке. Виктор Иванович, вот вы сказали паспорт. А какой примерно паспорт? Паспорт, да, значит, России, согласно Украины. Закону о реабилитации жертв политических репрессий, обращаться могут как граждане Российской Федерации, так и граждане иностранных государств. Также лица без гражданства. Паспорт значения не имеет. То есть тот, который паспорт у человека на руках, удостоверяющий его личность, он предоставляет его. И вот вы сказали, в течение 3 месяцев. С чем этот период связан? Значит, вот, допустим, очень много людей, у которых не сохранились, вот, допустим, архивные справки, архивные данные в МВД в Автономной Республике Крым. Значит, 3 месяца – это прописано, опять же, в законе о реабилитации жертв политических репрессий, этот срок. Почему так долго? Значит, я объясняю. Если тех документов архивных, которые подтверждают факт применения политической репрессии, в нашем архиве нет,
мы делаем запросы в то место, где люди, люди находились на спецпоселении. И после получения оттуда ответа мы выдаем справки о реабилитации. А вот до 56-го года, это значит, в тех местах, где проживали депортированные, значит, они и стояли на учете, а там эти учетные данные сохранились? Да, конечно, они сохранились. То есть людям самим индивидуально писать нет, нет необходимости? Нет, это вы, нет, эту работу не вы надо, сами делаете? Нет, эту работу мы выполняем сами, мы делаем запросы, и после поступления ответа, даже в том случае, если из мест спецпоселений приходит отрицательный ответ, то есть у них не сохраняются данные, ну, не сохранились данные, это не повод для отказа. Нет, отказывать мы отказываем, но есть еще возможность подтвердить факт применения репрессий по суду. То есть человек с нашим отказом, он может обратиться в суд и подтвердить это в судебном порядке, что он действительно был в депортации. Скажите, пожалуйста, а вот что нужно сделать для того, чтобы люди из других районов, с других мест, допустим, из Джанкои, из Керчи, не приезжали в Симферополь? Ну, есть ли еще какие-то пункты, где можно будет зарегистрировать это заявление? На сегодняшний день пока таких пунктов нет. И согласно закону, документы имеет право принимать только сотрудник информационного центра. Но данный вопрос сейчас рассматривается в Министерстве внутренних дел. И мы выходим с ходатайством разрешить нам прием по районам. Виктор Иванович, на что бы вы хотели, чтобы наши телезрители обратили? Те люди, которые еще не поддали, те люди, которые готовят или собирают эти справки? Значит, документы. Я хотел бы обратить внимание этих людей, что торопиться им не стоит, потому что прием будет вестись, он не ограничен во времени. То есть сколько люди будут приходить, столько будет и вестись прием. То есть не нужно создавать очередя самим людям, а также можно обращаться в наш не только лично, но писать, отправлять заявление по почте, приложив к письму ксерокопии своих документов, нотариально заверенные. Также хотел обратить внимание, что архивная справка не обязательна для предоставления. То есть если у человека есть архивная справка, он ее предоставляет. Если ее нет, то она не обязательна. Обязательны вот те документы, которые я перечислил. Паспорт, свидетельство о рождении, свидетельство о браке. Скажите, пожалуйста, вот для тех граждан, которые вот как бы хотят успеть или думают о том, что вот сегодня у меня не получится, а вот нужно сделать так, чтобы вот сегодня я получил, а вот для того, чтобы это зарегистрировать, и с этой справкой, куда идти и что дальше делать? Со справкой о реабилитации те лица, которые их получат, они будут обращаться в комиссии по восстановлению прав реабилитированных, в органы соцзащиты, и дальше они уже будут пользоваться теми льготами, которые предусмотрены законом о реабилитации. То есть еще на местах, насколько я понял по сюжету, будут создаваться специальные комиссии, которые будут изучать наверняка проблемы. Министерство внутренних дел, государственные власти. Они не будут заниматься этим вопросом. Наверняка будут созданы какие-то комиссии. Я уверен, что у нас в процессе будет очень много вопросов, но я думаю, самое главное, у нас есть теперь с вами контакт. Мы и в будущем намерены приглашать вас как специалисты, которые будут давать нам соответствующие разъяснения. Всего вам доброго, большое спасибо. Эбет, Крымда олып кешкен вақиялар, адиселер, біздің ватандашларымыз яшаған ерлерді чешіт шекілді ве чешіт севиеде сеслене. Бізге яқын үлке, Түркияде, Түрк Федерационы тізілген тешкілат, олар да өзлерінің мұнасебетлеріні, нүшіндір Түркияде дегілді, Қырымға келіп, бұл сияси даваның ішінде өзлерін де істесіні қошма істеділер. Істесіні дедім тұрнақлар ішінде айттым. Мақсус. Чүнкі бұл федерационның елбашысы әр вақыт тек бізім даваның ішерсінде олғанда, кергіндік олғанда, яда юз бергенде пейда олалар. Нүшіндір бұл тешкілатының векілдері ешбір вақыт бізге не дәрежеде насыл ярдым етілгеніні көстермеділер. Бұл еллар девамында ненен насыл дестек япылғанны, ве неғадар бүгінде ал азырда Қырымда, яда Түркияде япылған ішлеріні біз көрмедік. Оңа бақмадан олар мақсус басым қадымлері үшін
бөле бір матбуат конференциясына кешірділер. Келіңіз бөле ұқаны бақайық. Түркиядегі қырымдатар дәрнеклері федерациясының темсілшілері референдум нәтижелерін таныйлар. Сорап қанын жеттен доғыру кешкенін айталар. Қайдеткенлеріне көре мартының 16-сында әрей бергенлер арасында рус, украин ве қырымдатар милет векілерде бар еді. Ләкен федерация темсілшілері референдумда қырымдатарларының эсас қысымы іштірак етмегенні білдірелер. Итираз етмейміз. Бұны да мен шуны белгілемеге істейім ке, біз Түркиядегі қырымдатар дернеклері федерациясының темсілшілері Қырымның Русияға кешкеніне өз разылығымызды білдіреміз. Бұл тешкілат 7 жыл әвелсі құрылып, Түркиядегі фаалиет көрсеткен қырымдатар дернеклері федерацияларындан бірідір. Бұл федерация векілері 23 жыл девамында қырымдатар мәселелері шешілмегенінен себеп Украин әкімиетіні қабатладылар. Айтқанларына көре, Милли Мәжлис Қырым әкімиетіне қаршы фаалиетіні алып бармамақ керектір. Бүгін даға 23 жыл девамында чезілмеген мәселелерінің әлі төвіні шындығы Қырым әкімиетінен сорамақ, Қырым Русияға қошылғанынен бұл қысқа мүддет ішінде талап етмек менімде яңылыштыр. Бұнен бәрі-бір федерация елбашысы майыстың үшінді олып кешкен вақаларын да изатлады. Малым ке окун Мұстафа Джемелев бір қач бен Қырым татарлары елі бірлікте Қырыма кірмеге тұрышқан еді. Мұстафа Джемелевтің Қырымға кірмесі провокация оларақ таныла. Бүгінде бүгін Қырым татар халқының менфаатларыны қорчыламақ керектір. Милетіні темсіл еткен орган елбасшыларының менфаатларыны халқ менфаатындан үстін қоймаға олмаз. Милли Мәжлісті есе федерация бейадатына провокацион оларақ таныдылар. Универсиэл аққында айтсақ, мен оны тәжіребелі провокатор оларақ саям. О, өз іші үшін вады етілген параларыны бәклей. Мені әлбетте бұ бізім Түркиядегі темсілшіміз тәжіплей. О, ресми Түркияның Қырымға нисбеттен мұнасебетлеріні яқшы біледір. Ве апансыздан бұ жесур башқа фикірні білдіре. Онен Түркия мақсус қызметлері оғырашмақ керектір. Қырымға олған зиярет чәрчевесінде Түркия қырымдатар дернеклерінің темсілшілері Қырым әкімиеті ілі көрішулер белгіледілер. Ләкен мәжіліс елбасшылары ілі көрішу планлаштырылмаған. Қиметлі сәйіржер, бұ ватандашларымызға дегіл, сойдашларымызға мен қимет кесмейм. Оларға баға қоймайым. Ләкен сіз өзіңіз біліңіз. Өзіңіз көресіз ве өзіңіз қимет кесіңіз. Әлбетте бүгінгі біздің мұнасебетлерімізге халықара тешкілатлар бұларының ішерсінде әлбетте Түркия Жұмқұреті, оның елбасшылары, президенті, башбақаны, әлбетте түш ішілер назырлігі бүйік дыққат айыралар. Қырым татар халқының меселесі халқара сөйеді недереже сесленгеніні тақып етілер. Ярдым етілер, дестек көстерілер. Ләкін федерационның албарған ішілері біздерді керчектенде тәжіплікке доғыра. Не үчін, не себептен ажеба бұ инсанлар бөле әрекетлерде бұлыналар? Келіңіз, оларға бұл сұвалдеріні ашық қалдырайық. Да бір қуанышлы хабер. Италияның Кимерия телевизион кинофестивалінде АТР телевизион каналы тағдым еткен қайтарма фильмі екі номинацияда бұйық еңішілерінен келді. Іште оларыны ең яқшы фильм оларақ тағдырлемекінен бәрі-бір, ең яқшы істедатлы режиссер оларақ та Ақтем Сейтаблаевны тағдырледілер. Біздер де бұл мұкафатларға қошыламыз. Біздер де шуны айырыжа қайдетме істейміз ки, бұл кинофильмні меракланғанлар, бұл кинофильмні алмаға істегенлер, әдие етмеге істеген арқардашларымыз да бұл кинофильмнен бағылы ленталарыны бізден диск шекілінде алмаға имканлары бар. Бізім телевизион каналымызға мұражат ете білелер. Соңғы вақытлары қиметлі телесейіршілер, Қырым татар тимсәлеріне байрақ олсын, тамға олсын, бізім мавы рейнк олсын, ұммен АТР телевизион каналы олсын, Ләлі Балар телевизион каналы олсын, Мейдан радиосы ве лидер радиоларының тимсәлері олған. Әм ұрба, әм кейім, әм қалем, әм бардақ кібі бір чоқ тимсәлеріні байрақларынен бәрәбір мақсус істесалашыларған бізім түкәнімізден, ашылған түкәнімізден сатын ала білілер. Да бір мерақлысы шу ке, бізім сайтымызда арқардашларымыз өз мұражатларыны, сымарышларыны білдіре білілер, яза білілер, сымарлай білілер ве сатын ала білілер. Шында айтма істейім, сатып алған инсанлар, әдие еткен инсанлар АТР телевизион каналына дестек көстерілер. Олар біздерге ярдым етелер. Үншін, қол тұтқаныңыз үшін, ярдым еткеніңіз үшін, әпіңізге айрыжа тешеккүр ве минне дарлығымызды білдіреміз.
Bölelikle kıymetli teleseyirciler, bu hafta programımız sonuna yetti. Gelecek hafta, nöbette hafta, Kozay'dan haberlerinin görüşmeyi hepimizde kısmet etsin.